күн яхшы болсын, өрмөтлі телеқарапшылар. Эфирді қарашай жеркеш өкметтілі радиокомпаниядың ноғай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова соңын хабарларды береміз. Қарашай жеркеш республиканың башысы Рашид Темрезов газификация басланған ейінді қатнасты. Әділ халық ауының маданияты үйінді ноғай өкметлік драма театры «Кеулік» деген спектакльді көрсетті. Қанғылы ауыл маданияты үйінді белгілі ерші Таушан Хасановадың мерекесіне бағыслан кешілік озды. Қарашай жеркеш республиканың башысы Рашид Темрезов қыралымыздың яшаушыларын газбан әжетсізігі бағысланған федералық штабының еңді қатынасты. Оны Ресей правительствасының вице-премьері Александр Новак озғарды. Россиядың президенті Владимир Путин салған борышына көрі, әдемлердің байыр үйлеріні газ еткері уақында сөз бардырылды. Бұ федералық программа қолығы етіп басланды. Қарашай жеркеш республикада яшаушылардан 5000-нан артық әзірге келген. Бүгінгі күнгі олардың 4715-і құлыққа алынған келісулер түзілуінер. Бұ іс өз ерігіна көрі бардырлады. СВО-дың қатнасушыларының әйелдеріне бұ істе деме өту үшін байыр азбарларда газды өткеру, емкеріклі алатларды алма деп, регион бюджетінде ақша амалары қаратылғанлар. Былтыр Россиядың президенті Владимир Путиннің тоқтасыман бізім өкіметті оқытушы насихатшыдың елі деп аталған еді. Бұл болса бізде тағы да бек мәнелі, әйелдің елі озады. Қызыл Юрт ауылының яшаушысы Роза Якубовна Раскелдиева 44 ел мектепте қолғы етеді. Ем өзі де 3 балады асырап, мақтаулы әйелдің анасы болады. Сосы 2 темады бірге қосып, біз сізге Роза Якубовна ақында хабарлама сүйдік. Бізім алдыда репортажды қараңыз. Қызыл Юрт ауылы Хабиз районында бек оңайлы ем ярасықты ерде орынласқан. Мұнда әдемлер көбісінші ер мен мал ман, атлар ман кәрлейділер. Әр әзбарда мал, құс, аула бар. Айтылған фермерлердің, елқышылардың, оқытушылардың, врачылардың әйелдері бұ ауылда яшайдылар. Ауыл интеллигенциясы да ауылда яшағаны себеп өз әзбарларында мал, құс сақлайдылар, аулаларын егеділер. Қызыл Юрт ауылының орта мектебінің оқытушысы Роза Якубовна Раскелдиевадың 2 қызы да оқытушылар. Олар яңы Уренгойда әйелерімен яшайдылар. Абайларына тек язда келеділер. Ама Роза Якубовна оларды икон авасылықпан сақлап тұрады. Туған ерлерінде өстірілген ясылшалармен, емісілермен елікпа сүйеді. Өзі Роза Якубовна мектепте 44 ел басланғыш класларда қолық етеді. Ол өзі де оқытушылар династиядан. Басланғыш класларда балаларға білім беру бек яваплы ем Роза Якубовна мен совет елларында туып яшаған әдем мен ем сөлігі күнді сол еріқларман балаларды оқытаман ем тербиялаймын дейді. Сөзімді Тамара Дышековадың оқытушыларға бағысылаған яталымнан басылайым. Сіздің еткен қолыңыз өлшімсіз, зейінліктің ұрлықларын себесіз, қолыңызға келген әрбір сәбиге терен білім қызғанмайын бересіз. Педагогикалық династия ол құры оқытушы кеспісін сайлаған туы. Ол егер сенің үйрегіңде оқытушылық олтырса, сенің тудықларың, оны алып, арқа-арқадан алып барсалар. Тамара Дышековадың сөзлеріне көре, оқытушылық өлшімсіз еңіл зат туыл. Қиындықларға қарамай, оқытушыдың балалары сол елді алып барадылар. Су елін таудан алғандай, менде өз яшауымның елін бірінші оқытушым Есениева Күлізар Мечитовнадан, класс етекшісі Улатукова Қылышқан Умаровнадан алдым. Олар сөйледі, менім ел етекшілерім, маслағатшыларым болып тұрадылар. Өз оқушыларыма мен икон мүсіреу етемен. Бізім әйелде педагогикалық династияда әптем Бекпулатова Аминат Якубовна басылады. Қызыл Юрт школасында құлық етті соң көп еллар. Орыс тілінің ем адабиятының методисті болып, Черкесский институт усовершенствования институтында
құлық етті. Оқытушы жолларын келінім Нұрхан Сәлевна, еншілерім Джулетта Келдімұратовна, Ирина Борисовна, Изаура Илясовна, Тайбат Мусабиевна да сайладылар. Аптемнен соң оқытушылық династияды мен алып бардым. 44 жыл артта өз оқытушы жолымды мына өз ауылдың мектебінде басладым. Сол қадыр жыл кетсе де жүрегімді суытпай оқытушылық тармағында істедім. Мына мектепті мен өзімнің үйімдей көремін. Балаларға терен білім бермеге, оларды нұзамлы, тәрбиялы етіп өстірмеге шалсаман. Икун Янаурауман Роза Якубовна сөлігі балалар туған тілді игі білмейінлері ақында айтады. Бұ мәселеді ол өзінің ноғай тіл дерсілерінде шешпе шалсады. Ама бұл зат бек аз деп өкінішілі айтады. Айтып озайым, ана тілі бірінші тәрбиялаушы. Туған елін сүйіп, оны сақлап, бала әйелінде ана тілінің ярдамыман үйренеді. Соғы көре, әр әйелде балаларыман ана тілінде сөйлесілер ярайды. Менім жолымды алып келе атырған қызларыман өктім сүймен. Икон қызым Казакова Джамиля Ибраимовна кішкелей оқытушы болма сүйді. Черкес қаласында педучилищеді құтылып, Ставропольский, Еркін шахар поселок мектебінде құлық етті. Сөйле, Новый Уренгойда, 11-ші номерлі школда, басаныш классларда оқытушы болып құлық етеді. Етімісілі ісі үшін қызымды департамент образования грамоталарман сауғалаған. Кішкей қызым Букина Русалина Ибрагимовна да Ставропольский педагогический университетті құтылғаннан соң ол да Новый Уренгойда 17-ші номерлі мектепте английский тілінің оқытушысы болып істейді. Онада да ісі етімсілі ісі үшін грамоталар көп. Бізім әйелде үш оқытушы бар. Олым Альбертті де оқытушы етейік болдым, ама Альбертім механизация кеспісін сайлады. Біз еліміздің түрлі ерлерінде яшаймыз, ем ісілейміз. Бізде бір мұрат. Балаларға терен білім беру, ем олардан икон сыйлы әдемлер өстіру. Әйелімнің оқытушылық династиясына бұйыл 79 жыл толады. Әр кімімізде яшауда орнымызды тапқамыз деп білемін. Роза Якубовна көплігін оқытушылар сынасыларында қатынасып, белгілді орынларды алған. Ондаған сылы грамоталарға, емразылық қатларға тиесілі болған. 40 елден артық заманы бойынша тапқан оқытушылық сұлыбы оға сөлігі балаларға игі білім бермей ярдам етеді. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Түн өңірді Әділхалық ауыл мәдениетінің үйінің сахнасында республикаңыздың ноғай өкіметлік драма театры белгілі балқар язушысы драматургы Иса Жантуевтың «Кеулік» деген спектаклін ноғай тілде көрсетті. Телеқараушыларды қызықсындырар үшін біз сол көрсетуді йоқладық. Қарашешекеш республикасында ноғай өкіметлік драмалы театры түзілгілі бұйылдың 42 айында 10 жыл толаяқ. Елбетте, сол еллардың ішінде оның басшысы Валерий Казаковтың арамас әрекетлігімен күнделікті актерлар да бай сұлыпты иғанлар демей боламыз. Біз оны декабр айында неттік, әзірледік, бейілға Агот Семи деп, сон сайладық, алдық. Ол Балқар пьесасы,
адаптировали так, потому что ноги не снятик, не сн. Тимур Джимакулов подмен, и комизон не сн, ноги сейчас аудардак не сн. Ты сорвешь не так, как деп не сн. Он ноги сеттик, потому что не сн. Режиссер Балгар Нигас, белгиле режиссер Атмурзаев Магомед деп, ол, ну, Россияда белгиле режиссер ол. Оны біз 3 жыл аңылып тұрғамыз, неді, очерет деген бір тауып, сонын от келді, сон, еттік сонын режиссер. Сон үшін, сондай майнесі затты спектаклін. Сол ғот семейті, бізді айеллер құралса, бұзыладылар. Өкінішке деп қараймызды, статистикамен қараймызды, 100% развод. Өзінде деді, ну, айтпай деп айтайым. Егер 100 семья құралған болса, 100 семья бұзылған болады, айтсын ба? Оның нелер бар, оның мәнелер де бар, бірге секілерді, ну, қайты бұзылатанды, бізді аңлаймыз осатыларды. Ну, кене болса да, балалар нелер аз, тілді үйке атырлар, әдет үйке атырлар. Сонан себебі ең ару мынау бізге келсе таң не деп, мына спектакль, балқарский спектакль, менталитет біртті бізді. Сонан себебі соны алып, ноғай тілді салдық соны. Ендігісі мене шабазонда бүгін премьера, фактически мене бүгін бір көрістік. Ендігісі мене тоқтамыстыры салық боламыз соң, оны соң орағалындарын салығымыз, көрік несіне көрі. Билетті де 300 еткеміз, ең 300 ет билетті, 300 мет билетті несіде. Бізге профессиональный театр нет болмайды. Солай бесплатты көрсіпті болмайды, аңлайсың? Ашар, үкіметті. Үкіметтің несі планымызда бар, өзді болмайды, соның себепті. Адамларымызда да 300 метрді бір күн бағада ту. Сон мені орыс айтқан зрительская культура дейтен, өкінішке, сон мені келіп, театрмен нет алмайды. Сөйлі концерттен болса, тойлаға дадам. А именно со театрда, драматический театрда, в разных пейн. Но бек довольный болып кеттілер көресін. Олайды бек довольный лесінен. Енді де барек біз дейдер. Мысал кеттілер, енді де геатаға да келік біз дейдер. Ендісі бізге де сондан себепті бір өзімізді, назай бір ойымыз бар. Сол келетан адамлардың тұқымларын, нелерін жазып алып соларды. Оларды да, сол бір өзіміздің постоянный зрителіміз болса, оның ішінде де уже аңлайтанды, нететанды бөрек деді мені. Искусство, вот искусство-то. Я вот это, миллеттің барлығы да, миллеттің мына, айтып айтайын, миллеттің өскені, миллет деп айттырғаны да, театр болғаны. Орысша айтқан заманда, совершеннолетие нации, это театр, это совершеннолетие нации деген. Аңлайсың ба? Соның себебі, а біздің миллетте театральный искусство, соның еді, сол бұрынғы яраулар, нелер, олар театрда сол, яраулар. Солай театр. Енді сол ноғайдың театрын өзіміздің театрымызда, мұш шығарымызда ойланамыз өзіміздің шынты өзіміздің стилімізді, Нагайский театр деп. Ана құрын есімен ту, оның мәнесімен де, түп мәнесімен де етерімізді ойланамыз. Сондай, неміз. Ойланым қарағанда театрдың бажарған әрекетінің тамамлардың соғуға әлі де ерте. Кенімнің өзінде де сол қадір заманның ішінде халқымыздың театры ноғайлар тұпақлас яшайтан көплеген жұртлардың сахналарында болып, бәленше ярқын спектакльдерді көрсеткен. Сонда есте қалғандардың бірісі түнеулерде Әділқал қалының мәдениет үйінде озған кияулікте болады. Біз Сарапутский крайда болдық, бірінің еккере болғамыз дейтінде, қанғылда, неде, мен Чекумскерді, Дагестанда болғамыз. Сон неде, оны басқа регионларға барға жоқпыз. Нерді Карачаева, Черкесияның ішінде болғамыз. Қарашайларда, нелерде, мені Қарашай ауылдарда, Абаз ауылды, Шеркес ауылдарда, Городтарда, өзімізде де, мені районда да мені боламыз. Өкінішке бізде өзіміздің меканымыз жоқ турнесіне тетан. Біз гастрольный театрдаймыз. Ем бізде автобус, бір автобусымыз бар, сол автобуспен, енді ода прицеп талдық, енді мені сөйле тағы бір яңы нәлек болып тұрмыз, бір кішкейіне. Ана фермер дейтанды, сонда тағы бір машина әлек біз, ендісі транспорт біз болса. Енді мені со Дағыстанға бар әк біз, иншалға тоға. Дағыстанға бар әк біз, ноғай ауылдарға бар әк біз. Астраханға да бар әк біз,
Ну, басқа жерден көрсетіпіз, мынаны Ноғай шенелерімізді көрсетіп. 2024 жылды Россия президенті Владимир Путин қралымызда әйелдің елі деп белгілеген. Соның қалыбында «Киеулік» деген спектакльді көрсету де әйелдің еліне бағысланған еді. Бірінші қарасқа ол қажаулама көрсету болады. Екінші яғыннан қарағанда, мында копиялардың бойында бір-бірін сүйген екі үйректің әсіретлі сүйімінің бақтысы шешіледі. Қаплангерей мен Емісхан Яслайынан алып бір-бірін яратқанлар. Тек түрлі себептерден копиялардан бербетін үйректерін біріктіре алмайдылар. На спектакльді біз айға юғы еттік. Қайтып айтайымды, спектакльдің мәнесі алдыңғы заманларымызда міне Яспан қызы екеу бір-бірін сүйіп, амандалай сөйтіп болған, қыз авасына тыңлап, атасына тыңлап, Яста қарындасларына тыңлап, екі бір-бірін сүйген адамдар бірге алмайғандар. Сонымен налар сөйтбек екеу бір-бірлерін сүйгендер ана тақыл ясына етіп 45 ясында яс 40 ясында уже Емісхан и екеулер енді бір-бірін сағынып бір-бірін сақлап со заманға шим қарап тұрғандар сона тақыл біреуді де басқа ұнамай ені сонадай оны айтақ болатаным мында бұрынғы әдетлер бар, аше аваларына, аталарына тыңлайтаған, оларды сыйлайтаған әдетлер де бар, иконерді сыйлаған әдетлер бар. Ең міне таза сүйелерін өзін өнісет сау яшауыман бірге үріклерінде тұрғысқанлар. Әсіретілі сүйуді сақланынлар? Ашы сақлағанлар, ең бірге қосылдылар. Соныға біз өзімізді бек разымыз. 40 ясынан артқан Қаплангерей күнлердің бірісінде өзінде күш тауып, Емісханды айттырып барады. Аманда ер адамның шалысуы босына кетеді. Қысқа яқылы үрегін біріктірмеге рас бармайды. Қаплангерей болса, Юзіктің қасындай сылу Емісханды екінші қайта айттырып келеді. Тек оның сүйуі тағы да яуапсыз болып қалады. Үшін болса, үш кере дегенше. Қаплангерей үшінші кере барып, ян қосағына балдай татлы сөздермен үрегіні келісті елді тауып үрегін біріктіреді. Асан Найманов, Мухаммед Ашибоков, соңғы хабарлар.